Сәлеметсіздер ме? Мен Мұнайлы ауданы нөмір 10 жалпы білім беретін мектептің 6 А сынып оқушысы Айдархан Жасмина Саттығұлқызы. Бүгінгі менің номинациям туған өлке табиғаты. Тақырыбым Каспий теңіз жағалауындағы жануарлардың азаюы. Ең бірінші кезекте Каспий теңізіне тоқталсам, әлемдегі ең үлкен көл, аумағы үлкен, сондықтан да теңіз деп атайды. Каспий теңізі Еуропа мен Азия аралығында орналасқан, ауданы шамамен 376 000 км² болатын аумақты алып жатыр. Мұхитпен байланысы жоқ, бірақ көлеміне байланысы теңіз деп аталады. Суы тұзы 130-ға жоқ өзен құяды. Ең ірісі Еділ, ал 5 мемлекетпен шектеседі: Қазақстан, Ресей, Әзербайжан, Түркменстан мен Иран. Қазақстанға солтүстік батыс бөлігі қарайды. Мына өнеркәсібіне тіке байланысты басқа салада шикізаттар Каспий теңіз маңайында өндіріледі. Ал өндіру нәтижесінде пайда болатын қалдықтар Каспий теңізіне құйылады. Қазіргі таңда су деңгейі 3 метрге дейін қысқарған. Бұл процесс жалғаса берсе, жануарлардың азаюы мен тіршілікке деген кері әсерін беруі мүмкін. Мұнай өнеркәсібі саласымен тікелей байланысты мұнай мен басқа да шикізаттар Каспий теңізінің маңайында өндіріледі. Ал өндіру нәтижесінде пайда болатын қалдықтар Каспий теңізіне құйылады. Бұл өз кезегінде суды ластап, су түбінде тіршілік ететін теңіздің флорасы мен фаунасының жойылуына әкеп соқтырады. Қазіргі таңда су деңгейі 3 метрге қысқарған. Бұл процесс жануарлардың азаюы мен тіршілік кетуіне кері әсерін тигізеді. Итбалықтардың жаппай қырылуы 2024 жыл қазан-қараша айында 700-ден астам өлексеге тіркелген. Негізінен табиғи факторларға, соның ішінде су асты жер сілкіністері бөлінген газдарға және иммунитеттің төмендеуіне байланысты болжануда. Сараптамалар өлекселерде нормадан тыс улы заттар анықтамады, бірақ мұздың жағдайы мен экологиялық өзгерістер басты себептердің бірі ретінде қарастырылуда. Ақтау қаласының маңында әсіресе қыс мезгілінде ұшып келетін сан түрлі құстың жиналатын мекені. Биыл көл сыбырлақ аққулар үшін қолайлы болмады. Былтырғы желтоқсаннан бергі бір ай ішінде 1000-нан астам аққу өлексеге айналды. Қаңтар айының 18-іне дейінгі мәлімет бойынша 1018 құстың өлексесі тіркелген, ал соның 41-і Қарақия ауданының теңіз маң жағалауында табылған. Орнитолог мамандар аққулардың жаппай қырылуын құс тұмауымен байланыстырды. Бірақ бұл тұрғындардың көкейіндегі ағынды қалдық суларға қатысты көп күмәнді сейіткен жоқ. Аққулардың өлімі қашан тоқтайды? Оған нақты жауап жоқ. Ал халық аққулар ажалының себебі ағынды сулар әсері туралы ақиқат ақыры айтылады деген пікірлерде қалды.